Әлеметтік кодекс жобасы жуырда дайын болады. Құжатта әр азаматта әлеметтік қолдау тетігі қарастырылған. Оралға арнай барған еңбек және халықты әлеметтік қорғау вице-министрінің сөзінше, әр отбасы смартфон арқылы өзіне тиесілі жәрдемақы, атаулы көмек, басқа да төлемдер жайлы деректі ала алады. Биылғы жолдауда айтылғанда 2024 жылдан бастап әр балаға шот ашылып, ұлттық қордан ақша бөлінеді. Бала күтіміне төленетін жәрдемақы 1 жастан 1,5 жасқа ұзартылды. Сондай-ақ келер жылдан бастап зейнетақы мөлшері кезең-кезеңімен 13%-ға ұлғаяды. Мүгедектігі бар адамдарға берілетін жәрдемақы жүйесі жаңартылады. Атаулы әлеметтік көмектің төлем жүйесі де өзгереді. Жыл сайын мына натуралды түрде кепілдеген әлеметтік пакет беріп отыратынбыз. Ол да біраз өздерінің сұрақтары туындады. Сол халықтың ұсынысын ескере отырып, біз оны монетизация жасауға жоспарлап отырмыз. 190 мыңнан астам атаулы әлеметтік көмек алатын жанұялар, балалар 1 жастан 6 жасқа дейін қаражатты монетизация түрде ала алатын болады.